Облыста 42 айынан бастап 109 бірыңғай байланс орталығы толық іске қосылады. Желі арқылы азаматтар коммуналдық мәселелер, медициналық қызметтер, білім беру және басқа да проблемалар жөнінде сұрақтарын қойып арыз шағымдарын айталады. Бүгінде мұнда 29 маман бар. Жауаптылар тұрғындардың өтініштерін WhatsApp чатбот, облыс әкімдігінің сайты, өтініштер қабылдау виджеті, 109 айғылақ СКА, atrau.kz электронды поштасы және Атырау 109 телеграм чаты арқылы қабылдайды. Бұған қоса осы жылдың қазан айында арнайы мобильді қосымша іске қосылмақ. Айта кетейік, кол орталық карантин кезінде пилотты режимде жұмыс істеген. 15-42-тен бастап 109 бірыңғай байланыс орталығын іске қосуды жоспарлап отырмыз. 109 бірыңғай байланыс орталығы өңір тұрғындарының және қонақтарының келіп түсетін әртүрлі сұрақтарға жауап беретін болады. Олардың ішінде газ, су, электрмен жабдықтау жаңағы басқа да сұрақтар бойынша халыққа көмегін тигізетін болады.